Бүгінгі қоғамда кәсіпкерлердің 60% әйелдер құрайды, ал орта бизнесте нәзік жандылардың үлесі 50%. Шалғайдағы әйелдерді іскерлікке баулу үшін 2013 жылдан бастап семинар-тренингтер өткізіле бастады. Осы аралықта 9000-ға жуық әйел қатысып, оның 41-іне 4000 ақш доллар көлемінде қайтарымсыз қаржылай қолдау көрсетілді. Қайтарылмайтын грант қой үйреніп алады, содан кейін уже даму ма, басқа да фондтардан ба, қорлардан ба ала алады, қорықпай несиені. Сол себепте енді биыл қазір енді осы оңтүстік өңірінен келіп қалғасын, жерге де әйелдерге айтып кетейік деп, себебі әйелдердің қолынан бәрі келеді. Үйдің шаруасын қалай тындырады, бизнеске де солай мүмкіншіліктері де бар. Оңтүстіктің кісілері вообще мынау сол бизнеске кішкене бейімделген, сол жағынан қарап отырмай үйді бір жағынан үйдің шаруасын тындырып алса, екінші жағынан сондай бизнеспен айланып өздеріне кішкене тиын тапсын деген мәселе. Семинарға келгендердің бірі Мархаба Ерметова. Төле би ауданынан келген ол кәсібін аспаздықпен байланыстыруды қалайды. Үш баланың анасы бұрын соңды жұмыс істемеген. Енді мақсатын айқын қойып, жоспарын жүзеге асырмақ. Өзімге қалса сол аспаздықпен баяғы пысырық, торт қазіргі нелер шықты. Сонымен болса енді малды да жақсы көремін, малда бағамыз өзіміз үйде, өзім малым бар, бұзауым бар. Сонымен айналысамын да қазір енді үйде үйінің несі айдақ үлкен агородтарда. Содан өзім үйге баяғы жеміс жидек нелерін егіп, қысыменен сонымен шығамыз. Картошка нелерін, қызанақтарын егіп сонымен. Барлығын түсіндірді, қызығып қалдық. Тренингке қатысқан әйелдер бизнес жоспарларын түзіп, таныстыратын болады. Үздік шыққандарына 1 миллион 200 мың теңге қайтарымсыз қаржы беріледі.